Түркістан облысында суға батып кеткен екі шетелдік студенттің мәйітін іздестіру жұмысы жалғасуда. Жалпы қайғылы оқиға 26 маусым күні Ақсу шатқалында орын алған. Куәгердің сөзінше демалушыларды су иірімі тартып әкеткен. Да, адская этой водоворонки. Вот она. Белгілі болғандай, жексенбі күні оңтүстік Қазақстан медициналық академиясының бір топ студенттері Төлеби ауданына демалуға барған. Олардың барлығы Үндістан азаматтары. Жалпы қазіргі таңда суға батқан екі студенттің денесін іздестіру жұмыстары қарқынды түрде жүргізіліп жатыр. Аталған студенттер түсініксіз жағдайда суға құлап батып кеткен деген хабар түсті. Қазіргі таңда іздестіру жұмыстарына төтенше жағдайлар департаментінен 19 қызметкер, 1 жүзу құралы және 4 бірлік техника, ал полиция департаментінен 10 қызметкер, 5 бірлік техника жұмылдырылып, іздестіру жұмыстарын жүргізуде. Іздестіру жұмыстарының нәтижелі болуына каньондағы шатқалдар және тік құздардың болуы қиындықтар туындатуда. Алайда іздестіру жұмыстары жалғасуда. Айта кетейік, Ақсу жатқалының тереңдігі 50-ден 100 метрге дейін, ал су маңының 90% тік жартастардан тұрады. Мамандардың айтуынша, мұндай аумақтарда қауіпсіздік ережелерін сақтаған жөн. Қауіпсіздік шараларын сақтамайды. Ағысы қатты өзендерге шомылады. Мысалы, таудағы өзендердің бәрі ағысы өте қатты. Ақсу болсын, Сайрамсу болсын, Қасқасу болсын. Қазір жаз мезгілінде күн ыстық, мұздықтар қатты ериді. Сондықтан өзендердің ағысы қатты. Онда ағысы қатты суларға шомылуға болмайды. Сіздер білесіздер ғой, өткен жылы 7 студент жаңағы походқа шығып, Өгем өзенінде 4-ау батып кетті. Сол қателік сол. Студенттер білім алған академия ұжымы аталған оқиғаға қатысты сұхбат беруден бас тартты. Зардап шеккендердің ата-анасы қашан келетіні де қазірше белгісіз. Мөлдір Ибадуллаева, Абзал Турабеков, Отырар телеарнасының